Дабыл, өрт, төтенше жағдай, жол апаты, жаман болса да оқыс оқиғалар легін бастайды. Ал біздің бағдарлама тізбегін сабақтап сізге жеткізеді. Мақсат қорқыту емес, ескерту. Армысыздар, эфирде оқыс оқиғалар легімен таныстыратын телеайдар дабыл. Тізгінде мен Нұргүл Жолымбетова. Заңсыз суық қару алып жүрген 12 факт тіркелді. Қалаумағында рейттік жұмыстар жүргізген тәртіп сақшылары қару іш жарасының аясында күзет агенттіктері мен қару иелерін тексеруге алды. Нәтижесінде 6000-ға жуық қару иелері және 56 күзет агенттігі тексеріліп, 77 құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде 13 қару және 1 оқ дәрі тәркіленді. Ал заңсыз айналымнан отты, атыс қаруы және оқ дәрілері мен суық қаруды алып жүрдің 12 жайты анықталды. Анықталған кемшіліктер бойынша құқық бұзушылар тиісті әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сыбайластық жолмен баспаналы боламын деген азамат алаяқтың құрбаны болды. Абай аудандық полиция бөліміне жәбірленуші хабарласып, танысының арбауына түскенін айтқан. Дер кезінде жұмыс жасаған полицейлер кезексіз пәтер алып беремін деп алдаған азаматшаны анықтады. Бізге белгілі болғандай жәбірленушінің танысы кезексіз пәтер алып беремін деп сеніміне кірген. Содан жәбірленуші алаяққа 500 000 теңге ақша берген. Ал танысы болса, ақша алғаннан кейін әр нәрсені бір сылтауратып уәдесін орындамай, не ақшасын қайтармай әбігерге салған. Ұсталған азаматша жергілікті тұрғын болып шықты. Қазір уақытта аталған жайт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Мас халде көлік басқару қылмыс. Сондықтан алкогольді ішімдіктен ұрттап алып, көлік басқаруға әуестенбеңіз. Түркістан облысында мас халде көлік басқарған жүргізушіге қатысты сот шешімі шықты. Сарыағаш ауданының полицейлері жол қозғалысы ережелерінің сақталуын бақылау мақсатында күнделікті рейдтік профилактикалық іс-шараларын жүргізуде. Кезекті аумақтық тексеру барысында Volkswagen маркалы көліктің алдыңғы шамдары жанбай келе жатқанын көріп тоқтатты. Оны тексеру барысында жүргізушінің сөздері анық болмай, көз жанары ерекше құбылып, тәртіп сақшыларына күдік тудырды. Полицейлер көлік жүргізушісін куәландырудан өткізеді. Нәтижесінде ер азаматтың мас күйде екені белгілі болды. Оған қатысты әкімшілік кодекспен 15 тәулікке қамау және 7 жыл мерзімге көлік құралын басқару құқығынан айыру туралы шешім шықты. 200 000 жүргізуші жылдамдықты арттырған. Түркістан облысының полицейлері жыл басынан бері автокөлік жүргізушілеріне тынымсыз тексеріс жүргізіп, заң бұзған жүргізушілерді жауапқа тартты. Нәтижесінде 500 000-ға жуық жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырылған. Облыс полицейлері 9 ай көлемінде жол қозғалысы ережелерін сақтамаған 480 000-нан астам жүргізушілерді анықтаған. Олардың ішінде 800-ге жуығы көлікті алкогольді ішімдіктен ұрттап алып басқарғандар. Қазіргі таңда оларға қатысты заң аясында шешім шығарылған. Жол көлігі алдын алу мақсатында біз мына 7 басымен қызмет атқарамыз. Осы бағыт бойынша қазіргі кезде мына 9 айда 482 мыңға жақын мына құқық бұзушы, әкімшілік құқық бұзушы анықталып, олардың қазір көп кездесетін және де осы мына әкімшілік кодексінің 608 бабы бойынша мына жүргізуші мас күйінде жүргізген автокөліктер бойынша 770 құқық бұзушы анықталған. Олар бәрі сотқа жолданып, осы 15 тәулікке қамалып, және де 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылған. Және де осы қылмыс кодексінің 346 бабы бойынша осы мас жүргізуші қайтадан осы жүргізуші автокөлік жүргізгені үшін 44 дерек анықталып, ол бағыт бойынша барлығы тергеу амалдары жүріп сотқа жолданған. Құқық қорғау қызметкерлерінің айтуынша жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында қарқынды іс-шаралар ұйымдастырылып, жол көлік оқиғаларының саны 21,6%-ға төмендеген. Ал жарақат алғандардың саны 26,9%-ға азайған. Сондықтан полицейлер қарсы бағытқа шықпай, қауіпсіздік шараларын сақтап, жол ережелеріне мұқият болуды сұрайды. Тағы да осы бізге мынау жол көлігі әсер ететін жылдамдықты арттыру. Осы жылдамдықты арттыру бойынша қазіргі кезде мынау Түркістан облысында 221 мыңға жуық құқық бұзушы анықталып, бәріне айыппұл салынған. Және де осы қарсы бағытты қосу бойынша 606 құқық бұзушы анықталып, қазіргі кезде барлығына шара көрілген. Мына осы біз Түркістан облысының жүргізушілерін айтатын, біріншіден осы жол ережелерін қатаң сақтауды сұраймын, және де жылдамдықты асырмауды сұраймын.
Және осы автокөлікке отырған кезде мас күйінде отырмау, ол деген мас күйінде отырған жүргізуші, ол қылмыскер деп санаймыз. Сол себептен барлық жүргізушілерге осы жол ережесін қатаң сақтауды сұраймыз. Айта кету керек, құқықтық тәртіп, автобус қауіпсіз жол деген секілді түрлі жеделдетілген профилактикалық іс-шаралар жиі өткізілуде. Аталмыш жұмыстар жыл соңына дейін жүргізілетін болады. Қызмет бабын асыра пайдаланған азамат зауытты шығынға батырды. Кентау қаласында орналасқан зауыттың бұрынғы директоры мекемеге тиесілі техникаларды сатып пайда көрген. Бұл туралы ақпарат полиция қызметкерлеріне түсе салысымен тергеу амалдары жүргізілді. Нәтижесінде келтірілген шығын көлемі 80 миллион теңгені құраған. Ал күдікті Алматы қаласынан ұсталып қамауға алынды. Бізге белгілі болғандай, күдікті өзінің қызметін асыра пайдаланып, 6 бірдей техниканы сатып жіберген. Ал ақшаны өз қажеттілігіне жұмсаған. Қазіргі таңда экс-директор қамауға алынып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Кентау қалалық полиция бөліміне жергілікті мекемеден хабарлама келіп түседі. Ол хабарламада бұрынғы директоры біраз ақшаны талан-таражыға салғаны көрсетілген, нақтырақ айтқанда 80 миллион теңгеге жуық. Бірден арыз тіркеуге алынып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 189-шы бабына сәйкес сотқа дейін тергеу амалдары басталып кетті. Тергеу барысында полиция қызметкерлерімен іздестіру жұмыстары ұйымдастырылды. Нәтижесінде күдікті азамат Алматы қаласынан табылып, Кентау қаласына жеткізілді. Қазіргі таңда күдікті азамат қамауға алынды. Оған қатысты сотқа дейін тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Болған оқиғаның мән-жайы тергеу барысында анықталады. Дал аяқтық. Түркістан облысының полицейлері тұрғындарда сан соқтырып, талай жанның қалтасын қаққан күдіктін ұстады. Кентау қаласының тұрғыны полицейлерге арызданып, алаяқтың құрбаны болғанын жеткізген. Дергезінде жедел тергеу тобы құрылып, күдікті құрықталды. Ол жергілікті тұрғын болып шықты. Жәбірленуші әйелдің айтуынша, өзінің алыс танысы жаңадан бой көтеріп жатқан көп қабатты үйден пәтер алып беремін деп алдаған. Осылайша 1 миллион 500 мың теңгесін қағып алған. Шекарадан есірткі алып өтпек болған азамат ұсталды. Полицейлерге Сарыағаш ауданы Жібек жолы шекара бекетінде есірткі контрабандасы фактісі тіркелгендігі туралы ақпар келіп түскен. Бізге белгілі болғандай, өткізу пунктінен Линда атты қызметтік ит белгі берген. Оны тінту барысында аяқ киімінен есірткіге ұқсас зат табылған. Сараптамаға сәйкес алынған өсімдік салмағы 1 граммға жуық марихуана екендігі анықталды. Ал ұсталған азамат аудандық полиция бөлімшесіне жеткізілді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жұмыстары жүргізілуде. 8 ай бұрын ұрланған ұялы телефон табылды. Жетісай аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызданған. Ол өз шағымында базарда орналасқан дүкеннің ішінен құны 120 мың теңге тұратын ұялы телефонды белгісіз біреу қолды қылғанын көрсеткен. Қылмыстық іс ұрлық бабымен тіркеуге алынып, күдіктіні іздеу шаралары жүргізілді. Арадан 8 ай өткенде полицейлер ұрланған телефонды Шымкент қаласынан тапты. Телефонды ұстап жүрген тұрғыннан жауап алу барысында оған танысы 35 мың теңгеге сатқаны белгілі болды. Осылайша күдікті ретінде Шымкент қаласының тұрғына жас жігіт ұсталды. Анықталғандай, күдікті жетісайға тойға келіп, базарға кірген, содан дүкендердің бірінде қараусыз тұрған ұялы телефонды жасырын алып кетіп, арадан біршама уақыт өткенде төмен бағаға сатып жіберген. Айғақты зат ретінде тіркелген телефон иесіне қайтарылды. Әккі ұрылар жайылымда жүрген жылқыны қолды қылып, мұнысы аздай емін еркін жіліктеп алған. Созақ ауданының жергілікті тұрғына тәртіп сақшыларына жылқысының ұрланғанын айтады. Түркістан облысының полицейлері бірден іске кірісіп, жайылымнан жылқының бас сирақтары мен ішек қарнын анықтаған. Одан әрі күдіктіні табуға бағытталған барлық шараларды жүргізіп, күдіктіні ұстады. Ұсталған азаматтан айғақты зат ретінде автокөлігінің жүк салғышынан мал байлауға арналған арқан алынды.
дереу сараптама тағайындалып, дәлелденелер нақтыланды. Белгілі болғандай, күдікті азамат түнгі уақытта оңай жолмен ақша табуды көздеп, бір бас жылқыны сол жерде сойып, етін алып кеткен. Біздің назарға үлкен оқыс оқиғалар легі осындай болды. Күнделікті жаңалықтар топтамасынан кейін қайта эфирге шыққан дабыл телеайдарын жіберіп алмаңыз. Айтпақшы, сіз қандай да бір кикілжің мен апаттардың төтенше жағдаймен оқиғалардың куәгері болсаңыз, бізге хабарласыңыз. Немесе 8771-661-4141 WhatsApp номеріне видеоматериал жолдасаңыздар болады. Келесі кездескенше, сау жүріңіз.